Қызылғуға ауданында коронавирусты 79 адам жұқтырған. Оның 57-і миялыдан, 9-ы мұғыр, 6-сы сағыздан, 5-еуі кенбай ұчасқелік қалашығынан, сонда яқы қарабау және ташшағыл ауылдарының тұрғындары. 22-ші маусымда миялы ауылында 73 жастаға ел үндеттен көз жұмған. Ауданда арнайы жабдықталған ғорын жоқ сондықтан амалсыз мұқырдағы интернаттан миялыдағы аманчин және Шүрекіф атындағы орта мектептерден сағыздағы номер 9 тоғызыншы мектептен оқшаула орнын әзірлеп қойдық қазір үш адам миялыдағы аманчин атындағы мектебінде орналастырылды бұлар науқаспен байланыста болып тес нәтижесін күтіп жатқандар олар еңбек бәне кабинетін өздері таңдады негізі оқшалы орталығына ауру белгісі бар адам жатпайды сол себептен жұртшылықтың алаңдайтын жөні жоқ кейін ол орындарға дезинфекция жасалады дейді қызылқоға ауданы әкімінің орынбасары айдулат кенжебеков ақпарат көзі ақжайық порталынан алынған